Барлықтарыңызға ассалаумағалейкум, сіздермен бірге Досик арнасы. Біз бүгін қыздарға арналған текстур пакқа обзор жасайтын боламыз, достар. Сондықтан да осы видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп отырыңыздар. Достар, бұл модты тартып алу үшін мастер для Майнкрафт пе деп Play Marketке жазып, соны жазып аламыз. Және де текстури деген ішіне кіріп, 32x32 дегеннің ішінде осы бірінші тұрады. Достар, және де соны тартып аламыз. Қазір, достар, мен мир ашып жіберейін. Достар, мінекей біздің миріміз ашылды. Достар, қараңыздар, мынау басатын кнопкаларының өзі өте ерекше. Қараңыздар, міне мынау камен ба, бірдеңе, в общем, каменнің өзі өте керемет жасалған. Достар, қараңыздар. Так, біз неге обзор жасасақ болады екен, достар? Мына күннің қараңыздар, күннің өзі өте ерекше. Білмеймін, маған ұнаған жоқ күні, достар. Так, мынау плюсиктің өзі жүрекше көріп тұрсыздар, достар. Так, бұл жерде енді обзор жасайтын нәрселер көп шығар деп ойлаймын. Так, бұл жерде блоктарының өзі розовый бірдеңе. Мынау есіктерін көрсетіп жіберейін қазір, достар, сіздерге. Мінекей есіктерді жайлап-жайлап ала берейік. Так, мінекей, достар, есігінің ортасында жүрекшілер бар еще, достар, қараңыздар, өте керемет қыздарға арналған, нағыз қыздарға арналған мод қой мынау текстур пак деген. Так, мынау железный есік, железный есік те сондай, бірақ ортасы ашық емес екен. Так, мына атты қараңыздар, достар, қараңыздар, міне аттың өзі өте ерекше, көзінің өзі бір, в общем, сондай әдемі көрініп тұрады мынау. Достар, мынаны қараңыздар, еще көмір мынау, достар, көрдіңіздер ма, көмірдің өзі ерекше. Так, ойбай, мына сиырларының, достар, сиырларының өзі өте біртүрлі екен, достар, қараңыздар, розовый қылып тастаған. Так, тағы мынау сатысы, в общем, так, мына жерде не көрсете аламыз? Достар, мінекей мынау бас киім, шлем, анау мынау қазір алып үстімізге киіп көрсетемін, достар, үстіме киіп көрсетемін, достар. Қазір мынаны киіп алайық, мына поножик, шлем, в общем, барын киіп алдық, мына, достар. Былайша нормально көрінеді екен, нормально көрінеді былайша. Так, енді тағы неге обзор жасасақ болады екен? Трезубестің өзі осындай екен, пустой карта, пустой, в общем, сондай бірдеңелер, достар. Мынау тотем, өлген кезде сақтап қалатын, в общем, сондай нәрсе. Мынау огневосы, отының өзінің түсі басқашалау, достар, көріп тұрғандарыңыздай, спичка сияқты тура. Мына күржеген анау мынауын қараңыздар, достар. Және де мынау төсектерді қойып көрсете алмаймын, өйткені телефоным қатып кетеді, достар. Және де мен оны тексеріп көрген болатын. Так, мына верстакты ала берейік. Мына верстакты қараңыздар, қазір қойып көрсетемін. Верстак осындай, достар, көріп тұрғандарыңыздай, верстак осындай. Мынау қазан, в общем, жүрек өте керемет, достар, көріп тұрсыздар. Так, мына бөшке. Так, мынау, так, тағы не көрсетсек болады, достар? Ведро дейді, достар, қараңыздар, ведросы воды, ведросы лава, в общем, сондай. Қараңыздар, шелегінің өзінің, шелектің өзі өте керемет жасалған. Бірақ онша ұнамады маған, қыздарға ұнайтын шығар бірақ. Так, достар, тағы не көрсетсек болады екен? Мына қараңыздар, достар, динамит. Динамиттің өзі өзгеше, қараңыздар, мына динамитті қойып көрсетіп жатырмын. Мына көзі де бір милашка сияқты ма, в общем, сондай бірдеңе. Так, тағы не көрсетсек болады екен? Так, не көрсетсек болады? Мынау тауықтың еті, тауықтың еті, мынау сиырдың еті, қойдың еті, в общем, барлығының еті сондай. Так, енді не істесек болады екен? Тағы неге обзор жасасақ болады екен? Так, қараңыздар, мінекей, достар, міне мынау ресурстар, в общем, рудалар. Мінекей мен қазір көрсететін боламын осыларды. Так, мына барлығын алып аламыз. Так, мынау железная руда, қараңыздар, железная руда, мынау золотая руда, мынау алмазная руда, лазурит, редстоун, уголь, изумруд, в общем, сондай нәрселер. Мынаның не екенін түсінбедім. Мынау незерит, в общем, көріп тұрғандарыңыздай, бұл незерит, өте керемет незериттердің бірі. Так, мынау красительдер екен. Мынау не? Так, бұл жұмыртқалар екен, достар. Жұмыртқалардың өзіне жүрек жүрек қойып тастаған, барлығында жүрек әйтеуір. Қараңыздар, мысығының өзі басқашалау. Так, мынау так, мынау ара, аралар, мынаны қараңыздар, аралар өзгермейді екен, в общем, сол. Так, ойбай, шошқасының өзі қандай қандай, ё-моё, достар, қараңыздар, шошқасының өзі өте біртүрлі екен, ұры ұры ұрып тастаған келіп тұр, в общем, сол. Так, достар, осы видеоны тіркеліп, лайк басып кетіңіздер және де қасында тұрған қоңыраушаны басып кетіңіздер, достар. Ал сау болыңыздар.